Сұлу қыз Листопад сериясындағы қосалқы рөлдерінің бірін алды. Ферхунденің рөлі оның отанында, сондай-ақ сериал көрсетілген Әзірбайжан мен Болгарияда шынымен танымал болуына көмектесті. Ол үшін актриса драма сериясындағы екінші пландағы үздік актриса номинациясы бойынша телевизиялық сыйлық алды. Жазушы Решат Нуридің кітабына сәйкес қойылған бұл жобаны түрік көрермендері қатты жақсы көрді. Сондықтан көп ұзамай Дениз нағыз жұлдызға айналды. Ол көшеде таныла бастады. Сонымен қатар түсірілім туралы көптеген жаңа ұсыныстар ағылып түсе бастады. 2009-2010 жылдары Дениз Чакр екі түрлі фильмде ойнады. Біріншісі 40 картинасы кассада сәтсіздікке ұшырады және сыншылардың теріс бағаларын алды. Бірақ бір жылдан кейін шыққан драмалық таспа қалайсың керісінше нағыз хит болды және актрисаға көптеген мақтау пікірлерін әкелді. Осының арқасында кейінгі жылдары Дениз Чакр жаңа биікке қол жеткізді. 2011 жылы актриса Ифет лирикалық фильмде басты рөлді сомдады. Бұл фильмде ол кедей такси жүргізушісін жақсы көретін кедей отбасынан шыққан қызды ойнады. Бірақ жас жігіт үйленуді ойламайды. Ол байып, кедейліктен аулақ болғысы келеді. Досының үйлену тойынан кейін мас Джемил Ифетті зорлайды. Бірақ таңертең кешірім сұрайды және оның қолын сұрайды. Өмір Ифет арманындағыдай болмайды. Джемил оны лақтырып кетеді, ал қыздың жүрегінде кек пайда болады. Бұл жобада өте сәтті шығады. Дениз өзін супер жұлдыз ретінде танытты және сәл кейінірек Түркияның ең әдемі қыздарының бірі беделді Forbes журналының нұсқасы бойынша құрметті атағын алды. Бірақ әрине Чакр фильмографиясындағы керемет ғасыр сериясы бар. Тарихи дастанда Дениз ұлы Сүлейманның тағы бір әпкесі Шах Хубан Сұлтанның рөлін сомдады. Бұл кейіпкер таспаның 3-ші маусымында пайда болады. Оны провинциядан Стамбулға гаремде толыққанды үй иесі болған Хүрреммен күресу үшін арнайы шақырады. Айта кету керек, қалған сұлтаншалармен айырмашылығы Шах көрермендердің сүйіктісі, сұлтаншаны тәкаппарлығы үшін сынаған наразы адамдар болса да, көпшілігі оны әлі де жақсы көрді. Бұл әлемге танымал болған «Великолепный век» фильмде Дениз Чакр өзі өте әдемі әйел болуымен қатар, жалғыздық пен өмірге қанағаттанбау сезімін жасыратын суық және мақтаншақ сұлтаншаның бейнесін бейнелей алды. Тарихи дастандағы рөл Чакрға әлемдік даңқ әкелді. Жобаның 3-ші маусымның түсірімі аяқталған кезде ол өз отанында да, одан тыс жерлерде де талантты актриса мәртебесіне ие болды. Дениз өзін дауысы керемет жұлдыз ретінде де таныта білді. Кунг-фу панда, темір адам және басқа жобалардың кейіпкерлері түрік тілінде Чакр дауысымен сөйлей бастады. Дениз Чакр Түркияның қазір